асқазан қыжылы неден пайда болады және одан қалай айығамыз асқазан қыжылы ижога көкірек тұсынан басталып өңешке дейін созылатын кеуде тұсындағы жайсыздық немесе ашығандай әсер алу бұл көбінесе асқазанның өңешті сілті ортасына түсетін қышқылдың әсерінен пайда болады медицина мұны асқазан сөлі қышқылының артуы белгісі деп қарайды мұндай сезім көбінесе тамақтан кейінгі бір сағаттан соң не қалыпсыз дене әрекетімен ауыр дене еңбегінен кейін білінуі мүмкін сонымен қатар қыжыл диафрагмальды грыжа асқазан жарасы гастрит эзофагит кезінде де пайда болады адамдардың ас ішу уақытының тұрақты болмауы асқазан қыжылын тудыратын басты себептердің бірі егер адамдар біраз уақыт тамақ ішпей жүріп бірден тоя тамақтанса болмаса тамақтан соң дереу ұйықтап не моншаға түссе ас кезінде асқазанға қажетті оттегі толық жетіспейтіндіктен бұл асқазан созылуына кейін келе асқазан қыжылын алып келеді сондықтан астан соң ешқандай дене әрекетінсіз аз уақыт кеудені тік ұстап отыру пайдалы медицинада қыжыл жүрек қан тамырлары және жүйке жүйесі аурулары әсерінен пайда болады деп қаралады сондықтан қыжыл тек азықтардың әсерінен болады деу қате көзқарас халқымыз ауру астанды деп бекер айтпаған қазіргі кезде адамдар қолайлылығына қарап көп тұтынуға дағдыланған жасанды азықтардың адам денсаулығына кері әсері мол себебі мұндай азықтықтар ұзақ уақыт сақталу үшін химиялық қосылыстар арқылы қатырылатындықтан ондағы қышқылдар ас қорыту жүйесінің қалыпты қызметін бұзуы мүмкін асқазан қыжылынан жүкті де көп зардап шегеді себебі токсикоздың әсерінен олар көп құсады құсықтың әсерінен өңеш тітіркенетіндіктен әрі жүктіліктің екінші бөлігінде уақытша пайда болатын асқазанның кардиальды бөлігінің функционалды жетіспеушілігінен асқазан қыжылы пайда болады ал сізде осындай проблема бар ма сіз қалай жеңесіз төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мақты болсын